Selim, varlıklarınızla dostlar. Bugün azdap Daniya'da cene boyunca jana koronavirüs jaqdayına baylanıstı bir iki söz aytıp kelin dedim. Sebebi estuwim boyunca Kazakistan'da da Covid awruwu köp juqtırgan kişiler jana qaytıs bolup jatqan kişiler köbeyip jatır. Bunu osu Facebook jelesinde körüp jatırmın jäne Kazakstandagı tuğus agayın tanıstarın arasında da osunday jaqtay bolup jatkandan keyin sizlerge biraz osu Daniyada bolup jatkan närse Covid turalı jäne vaksina turalı awurgan kişilerin sanı turalı aytıp keteyin dep edim. Negizinde бұл информацияны сіздерге беріп отқаным, бұл информацияны сіздер қалай қолданып, оны өз пайдаларыңызға жаратасыздар. Сол үшін өзіңіздің денсаулығыңызды қалай сақтап қалу керектігін соны біраз осы информацияларға қарай білген дұрыс деп ойлаймын. Бұл информацияны жалғыз өзіміз естіпей, жан жаққа бөлісіп, жаңағы басқа группалар болсын, өзіңіздің сайтыңызға болсын, басқа-басқа жерлерге болсын, бөлісіп, неғұрлым көп кісі бұл информацияны естіп, неғылғанды, соғұрлым жақсы, пайдалы елге, халыққа ауырмай, сыздамай, бұл аурудан өтуін деп ойлаймын. Ал енді бастайық. Бірінші жаңағы вакцина мәселесінен біраз не болып жатыр, Данияда не болып жатыр, бізде Еуропада не болып жатыр, Америкада не болып жатыр, вакцинаның жағдайын айтып кетейін. Қазіргі жағдай вакцинада төрт түрлі вакцина қолданып жатыр. Америка мен жаңағы Германия қосып шығарған Pfizer, сосын Америка шығарған Moderna, және мына Англия мен Швеция қосып шығарған AstraZeneca, және Америка шығарған Johnson & Johnson. Төрт түрлі вакцина қазір қолданып жатыр осы батыс елдерінде де. Батыс елдері деп айтып отқаным осы Еуропа және не Америка жақта. Ал бірақ әзірге шейін жаңағы Pfizer, Moderna ешбір проблемасыз қолданып жатыр, ешбір проблема жоқ. Ел алып жатыр. Барлық ондай бір қайтыс болған кісі, қатты ауырып жатқан кісі әзірше ондай белгісіз. Мемлекет жағынан, денсаулық саласының жағынан да ешбір қауіпі бар деп айтып жатқан жоқ. Бірақ AstraZeneca және Johnson & Johnson-де қауіп қатерлер табылып жатыр. AstraZeneca'ға келсек, әрбір 50 мың кісінің ішінде бір кісі жаңағы қан құйылмасы дейді ғой, қан құйылып қалып, ауырып, қатты ауырып жатқан кісілер бар. Сосын және Johnson Johnson-де әр 150 мың адамның ішінде бір кісі қатты ауырып жатыр. Жаңа Америкада Johnson Johnson-ды 8,5 миллион кісі жасатып алған қазір. Бұл 8,5 миллион кісінің ішінде 15 кісі жаңағы қан құйылымы ауруыменен ауырып, 3 кісі әзірінше қайтыс болды бұдан. Ал былайынша қараған кезде 8,5 миллион кісінің ішінде Johnson Johnson-ды алған 3 кісі қайтыс болды деген ол мүмкіншілігі өте аз дегені. Сол үшін де Америка бұл әзірге шейін біраз тоқтатып қойып, анализ жасап, одан кейін қайтадан бастап кетті. Ал жаңағы ауырған кісілердің 15 кісінің ішінде ауырған кісілердің бұл Johnson Johnson-дың 15-і де әйел ауырған. Американың статистикасы бойынша әйелдер ауырып жатыр. Ал көбісі 13-і, бұның ішінде жаңағы 18 мен 49 жастағы әйелдер. Бірақ әзірге шейін бір де бір ер кісі ауырып жаңағы неғып жатқан жоқ Johnson Johnson-ден.
Ja, bırak ana AstraZeneca ol ayel yer adam her türlü diyor jatır. Endi aytqanday jaңгыдай әр ел өзінің жағдайына қарап неше кісі ауырған соған қарата жаңағы вакцинаны алайық па алмайық па деген сұрақтар көп туындап жатыр. Ал Данияда айттым ғой жаңағы әрбір 50 мың кісінің ішінде бір кісі қатты ауырғаннан кейін Данияның ондай ауырып жатқан қайтыс болып жатқан кісілердің саны аз болғаннан кейін жаңағы бізде AstraZeneca-ны тоқтатып қойды, алуға болмайды деп денсаулық саласы министрлігі тоқтатты бұны. Ал қазір Moderna-ның Америкадағы статистикасы бар. Бұны Дания, біздер Американың статистикасына толық сенбейміз, себебі ол жерде денсаулық саласы онда көп дамымаған, көп кісілердің жаңағы несі жоқ. Денсаулық саласында мынандай несі жоқ. Дания сияқты, мысалға Данияда барлық адамдар жаңағы медициналық жағынан не жағынан қорғалған. Жаңағы статистика кім ауырып жатыр, бәрі не қандай ауырып жатыр, көбісі статистикалар не болғаннан кейін, сенімді болғаннан кейін Американың көбісі статистиканы сенбейді. Әзірінше Moderna келеді, одан кейін Moderna-ны өзіміз біз тексеріп барып, одан кейін AstraZeneca-да осы сияқты тоқтатып қоямыз ба, әлде тоқтатпаймыз ба деген мәселені одан шешеміз дейді. Данияда ондай асығыс емес, кісілер ондай көп ауырып жатқан емес. Сондықтан кейін біз ондай адамдардың өмірін риске салу қажеті жоқ. Яғни бір адамда болса жанын сақтап қалу үшін егер зияны болатын болса біз тоқтатып тұра тұрамыз деп сөйтіп шешім шығарды Данияда. Сол енді Модернаны зерттеп, Данияның өз денсаулық министрлігінен зерттеп қарайды. Бірақ мына AstraZeneca басқа Еуропа басқа жерлерде олар салынып жатыр. Себебі ауру көп жерде, мына айттым ғой жаңағы 50 мыңнан бір кісі ауырғаннан кейін олар ауру көп болғаннан кейін олар жаңағы салғаннан қарағанда салмағанның пайдасы көп. Сол үшін олар салып жатыр. Ал Дания мемлекеті біз ондай көп ауырып жатқан жоқ, ондай кісілер, ондай біз мәжбүр емеспіз салуға деп жаңа AstraZeneca-ны тоқтап қалды. Ал вакцинаның жағдайы солай. Ары қарай не туралы айтсақ, Данияда не болып жатыр қазір, ауру жағдайы қалай болып жатқаны туралы келсек, вакцинада Данияда 5,5 миллион халық бар шамадан. Бұл 5,5 миллиондың 1,2 миллионы бірінші рет вакцинаны алған. Бұл 21 пайыз десек болады. 25 пайыз халық бірінші вакцинасын алып үлгерді Данияда. Ал екінші вакцинаны алған 575 мың адам алған. Бұл шамадан 10 пайыз Данияның халқы вакцинаны алып жатқан. Айтқандай жаңағы бұл вакцинаның жаңағы Pfizer, Moderna түрі әзірінше ана AstraZeneca-ны тоқтатып қойды оны, және Moderna-ны да қазірінше тоқтатып қойды, зерттегеннен кейін барып көреміз деп. Ал күніге, бүгінгі күнге қарағанда Данияда 600, бүгін кеше мен қарағанда 612 адам COVID-менен ауырған. Қазір больницада Данияда 181 адам жатыр. Кешеде менің бір кісі қайтыс болған. 181 мың адам кешеде менің COVID-ке тест болған. Тест дегенде Данияда тест тегін барасың, тест алынады тегін ақшасыз. Содан кейін Данияда қазір ресторанға барсаңыз, мектепке бастасаңыз, басқа жұмыс орындарына барсаңыз, барып бір 5 минутте сіздің тестіңізді алып, сол кезде қолыңызға береді. Одан кейін барып ресторанға, жаңағы жұмысқа, басқа басқа нелерге бара бересіз да. Оның бәрі мемлекет жақтан не қылып тегін жасалып тұрған. Ал қазіргі не есеп бойынша жаңағы айттым ғой, AstraZeneca-ны тоқтатып қойды, Johnson Johnson-ды тексереміз дейді. Бұрын айтып еді жаңағы AstraZeneca Johnson Johnson келгенден. Johnson Johnson-ден Данияның өзі 5,5 миллион халқы болса да 8,5 миллион вакцина сатып алған. Оларды қолданғаннан кезде июнь айының соңында не болады, бәрі халықты вакцина боламын деген. Бірақ қазір не болды ғой, ана екі вакцина тоқтап тұр. Содан кейін август айының соңында халықтың бәрін вакцина жасаймын деп не қылған Данияда. Данияның қайтыс болған санына келсек, шамадан
2475 адам бүгінге шейін қайтыс болған. Қазір 22 адам респираторда жатыр, интенсивте 40 адам жатыр. Жалпылай 181 адам больницада жатыр. Ал қайтыс болған кісілердің арасында, мысалға, жаңағы 90 жастан көп кісілер 556 кісі қайтыс болған, 80 мен 89 жас арасында 987 адам қайтыс болған, 70-79 арасында 651 адам қайтыс болған, 60-69 арасында 206 адам қайтыс болған, ал 0 мен 59 арасында 75 адам қайтыс болған. Көріп отырсаңыздар, статистикада Данияда мына қайтыс болып жатқан кісілердің көбісі 70 жастан жоғары. Данияның статистикасы не үшін мен айта беремін? Неге десең, дүние жүзінде ең сенімді, мына Америкаға қараған кезде, басқа да Еуропаның басқа мемлекеттеріне қараған кезде Данияның статистикасы ең сенімді. Неге десеңіз, барлық денсаулық саласын тегін Данияның мемлекеті жасайды. Мысалы, больницаға барсаңыз да тегін, докторға көрінсеңіз да тегін, вакцина жасаңыз да тегін. Бәрі нәрсе тегін, тест жасасын тегін, сол үшін халық ақшасы анау мынау ойланбастан барады. Ол халықтың мысалға біздің ауылдарға тест, ауыл коронавирус көп болған жерге тест өзі ауылдардың арасына аралап келеді тест жасаңдар деп. Сол үшін халық Данияның статистикасы басқа мемлекеттер арасында өте көп сенімді. Ал бірақ Қазақстанға қарағанда ол енді Қазақстанның статистикасы, мен статистиканы орнына алмаймын. Ол жерден жай халықтан, достан, басқалардан тыңдап көрсеңіз, ол сол сенімділік да мемлекет деңгейінде ешбір статистика бұзу емес. Мысалы, Қазақстанда тест қанша алғанын білмейміз қой. Неге десең, тест тегін емес. Көп кісілер алып жатса да ақшасы болмайды. Тест жасауға болмаған кісілер де бар. Ақшасын барып қиып, тест ауыр, біраз мысалға ауырға, ауырдым ба, ауырмадым ба деген жағдайда барып ақшасын беріп тест жасамай ақшаны қалтама қалсын дегендер бар. Әрине ақша болғаннан кейін әр адам бара бермейді. Сол үшін менің ойымша Данияда неғұрлым адам өлсе, ең азында ауырса, ең азында оны Қазақстанның жағдайына білейін 10 ба 50 есеге көбейту керек та. Нақты статистика қарағанда солай неғылу керек. Ал мен ерде статистикаларды мен оқып отырмын, барлық қалаларда барлық нәрселердің бәрін жазған. Қала бойынша дүниежүзіндегі статистиканы да жазған. Мен ерде қазірге шейін 146 миллион кісі дүниежүзінде коронавируспен ауырыпты, 74 миллионы жазылып кеткен, 3.1 миллион кісі қайтыс болған екен әзірге шейін. Бұл қайтыс болған кісілердің ең көбісі Америка бірінші орын алады, 571 мың адам, Бразилия екінші орын, 389 адам, Мексико үшінші орын, 214 адам, Индия 190, Ұлыбритания 177 мың, Италия 119 мың, Россия 106 мың, Франция 104, 102 мың, Германия 81 мың, Испания 77, ең көп кісі қайтыс болған мемлекеттер соның ішінде жатыр. Ал енді достар, осы еді мен айтып өткім келетін нәрсе, жаңағы өздеріңіз байқаңыздар, коронавирус жаңағы Қазақстанда өршіп бара жатыр. Қазақстанда больницаларда да дәрі жоқ дейді. Сақ болыңдар, сақ болсаңдар, ол дәріге де қажет қалмайды, басқа нәрсеге де қажет қалмайды. Енді біраз туыс ағайындардан көріп жатсақ, мына той томалақ анау мынауға көп қатысып жатқан кісілер бар. Біраз күте тұрыңдар, әрине бұл шаршатып жіберді, барлық халықты елді шаршатып жіберді бұл коронавирус деген. Сонда да күтпеске болмайды. Әзірге шейін осы, сіздермен бөлісем деген егер сұрақтарыңыз болса, төменде жазасыңыз. Сосын уақыт болған кезде сізге жауап беремін. Ал сау саламатта болыңыздар.